талдықорған қалалық соты қаңтар оқиғасы кезінде ұсталғандарды азаптады деп айыпталған бес полиция қызметкерінің үкімін жариялады қылмыстық тергеу материалдарына сәйкес тәртіп сақшылары 23 азаматты азаптаған көрінеді прокурор сотталушылардың біріне 5 жыл екеуіне 4, қалған екеуі үшін үш жыл бас бостандығынан айыру жазасын сұраған жәбірленушілердің сотталушыларды кешіргенін олардың кінәні толық мойындағанын ескеріп және жеңілдететін мән жайларды назарға алып сот 3 жылдан 4 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады сот үкімі заңды күшіне енген жоқ